Өздеріңіз білесіздер. Баркөл аймағында сол отандарына қайтып баруы Баркөл, Құмыл, Аратүрік. Аратүрік деген жер бар, көне түріктердің мекендеген жері. Сол жерге қайтадан қоныстануы 1933 жылға дейін Баркөл аймағында 27 мың қазақ болған. Енді толықсыз деректерге негізделген. Баркөл аймағы ол Тянь-Шаньның, Тәңір тауының ең шығыс бөлігі болып табылады. Сондағы бір аймақтағы қоныстанған қазақтар туралы ғана айтып отырмын. Сол Баркөлді мынау біз айтып өткен Елісхан батырдың бабалары Әліп және оның арғы атасы Қамысбай, Жамысбай деген кісілер 19 ғасырдың аяғында барып мекендеген. Елісханның әкесі Әліпті бірде Қамысбайдың баласы дейді, бірде Жамысбайдың баласы дейді. Қытайда әртүрлі көрсетеді. Енді оны осында оның ұрпақтары өзі жақсы біледі деп ойлаймын. Кейінгі деректерде Жамысбайдың баласы деп жазып жүр. Осы бірде Қамысбайдың екі әйелі болған дейді, сол бәйбішесінен Қайса, одан кейін Әліп туған, үлкен әйел. Одан кейін кіші әйелінен Қожаберген, Қожақын деген балалары болған. Бұл деректерді мында мен енді жазып алған нелерім көп, енді оның бәрін оқи бермейін, сіздерге қысқартып оқуға тура келеді. 1912 жылы Үрімшіде Яң Цзиньшин билік басына келгеннен кейін Шыңжаңдағы жергілікті халықтың жағдайына көңіл бөліп, қазақтардың үш орнынан үш мәншапты дайындайды. Мысалы, Алтайдағы Әлен Уаңның інісі Шәріп қанды. Шығыс Шыңжаңда Әліптің үлкен ұлы Еліс қанды. Ал Тарбағатайда Мамырбектің ұлы Қызырды Үрімшіге әкеліп, қытайша оқытып, болашақта өзінің қанат құйрығы ретінде, өзіне көмекші ретінде тәрбиелейді. Елісханның әкесі Әліп Үрімшіде қытайша оқып, тәрбиеленіп шыққаннан кейін Шығыс Шыңжаңның қорғаныс істеріне жауапты болады. Яғни Шығыс Шыңжаң Құмыл, Баркөл аймақтарының қорғаныс ісіне жауапты болады. Сол қорғаныс гарнизонының командирі болып тағайындалады. Сол кезде ол кісінің қол астында қарулы 200 адам болған, үкіметтің адамы. Елісхан Әліпұлы Шығыс Шыңжаңның Құмыл, Баркөл аймағының қорғаныс гарнизонының командирі болып тағайындалғаннан кейін қол астында 200 әскері қол астында болғаннан кейін бір Шыңжаң тарихында бір шешуші рөл ойнаған оқиға туды. 1931 жылы жергілікті қытай төрелері Құмылда бір ұйғыр шаруаның қызына қырымдағандықтан және оны өзіне күшпен әйел етіп алмақшы болғандықтан ұйғыр шаруалары бұған қарсы наразылыққа шығады. Бұның соңы Құмыл аймағындағы диқандардың көтерілісіне ұласып кетеді. Бұны Гансу Чинқайдағы дүнгендер өз пайдасына асырмақшы болады және Қожанияз қажыны Қытай мұсылман мемлекетін құруға атсалысуға үндейді. Бұл кезде әрине халықтың мұсылмандық ұлттық көңіл күйі жоғары болатын, оны түсінуге болады. Сондықтан бұл қозғалысқа әліп те азды көпті көмек берді деп жазылады. Ал Қытайдағы қазақ жазушылары әліп көмек берген жоқ, Қожанияз оған қысым жасады деп айтылады. Сөйтіп қалайдан қалай болды, әліп тарапынан 1000 қой, 100 ат Қожаниязға беріледі. Бұл оқиға жарыққа шыққаннан кейін өлкедегі Ян Цзиньшин үкіметі сол кезде Жапониядан оқып келген әскери салаға жауапты болып келген, енді ғана орналасқан Шен Шицайды Шығыс Шыңжаңға барып Қожанияз көтерілісін жаныштауға жібереді. Ян Цзиньшиннен тапсырма алып, Қожанияз көтерілісін жаныштауға бара жатқан жолында Әліптің ауылынан өтеді және Әліпке өзіне ат, көлік және адам шығарып жәрдем беруін сұрайды. Осы кезде Әліп Шен Шицайды көзге ілмейді, жәрдем беруден бас тартады. Оның да түрлі себептері болуы мүмкін. Өйткені бұған дейінгі жергілікті Қытай ұлықтарының халыққа жасап жатқан зорлық-зомбылығынан оның көңілі қарайған еді. Бұл жолы ол Шен Шицайға көмек беруден бас тартқаннан кейін Шен Шицай Үрімшіге қайтып келеді, жағдайды Ян Цзиньшинге мәлімдейді. Бірақ осы кезде Шен Шицайдың өзінің де билікті тартып алу, Ян Цзиньшиннен билікті тартып алу ойы болатын. 1933 жылы 12 апрельде Шен Шицай саяси өзгеріс қозғап, Үрімшіде Ян Цзиньшинмен әскери төңкеріс арқылы билікті тартып алды. Шыңжаңның әскери, саяси, экономикалық билігі түгеліменен Шен Шицайдың қолына өтті. Осыдан соң ол ел ысқанды Шығыс Шыңжаңның қорғаныс гарнизонының қызметінен Әліпті Шығыс Шыңжаңның қорғаныс гарнизоны қызметінен алып тастап, оны қарусыздандырмақ болды. Бірақ Әліп оның бұл бұйрығын тыңдамады. Әліптің шығыстағы күші мығым, онда өзін қолдайтын 4000 түтін отбасы және мол қару-жарақ бар болатын. Оның кілең қазақтардан жасақтанған қарулы қолы шетінен соғыс өнеріне жетілген жігіттер еді. Оған бірден төтеп беру Шен Шицайға қиын болатын.